Қайырлы күн. ТДК 42 арнасының эфирінде күнізгі ақпараттар қызметі студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Үкіметтен дағдарысқа қарсы шаралар шеңберінде мал шаруашылығын және инвестициялық салымдарды субсидиялауға қосымша 28,5 миллиард теңге және агроөнеркәсіп кешен саласын несиелендіруге 400 миллиард теңге көлемінде қаржы бөлінді. Үкіметтің онлайн отырысында ата кәсібі мал шаруашылығын дамыту мәселесі талқыланды. Мәлім болғанда елде түйе шаруашылығы қарқынды дами бастады. Мұсылман халқына жат болса да, шошқа өсіріп, шетелге тасымалдауға да шаруалар қызығушылық танытуда. Агроөнеркәсіп кешенін дамытып, экономиканың негізгі қозғалтқышы қылу мақсаты тұр. Мал шаруашылығы ата кәсібі болғандықтан бұл салада шағын шаруалар нәтиже бере бастады. Ең бастысы шаруаларға қажетті қолдау жасалса. Шетелдік компаниялар шошқа етінің өндірісіне қызығушылық танытып, ақша құюда. Ауыл шаруашылық министрінің айтуынша, елде мұсылмандар үшін жат шошқа өсіріп, оның етін көрші Қытайға экспорттау жоспары бар. Мал шаруашылығы өнімдерінің экспортын арттырудағы перспективалық бағыт тардың біреуі шошқа етін өндіру болып табылады. Қазіргі кезде Қытай Халық Республикасымен шошқа етін экспорттауға ветеринариялық сертификатқа қол қойылды. 2019 жылы Қытайдың бас кедендік қызметі тарапынан инвестициялық жұмыстардың бірінші кезеңі жүргізілді. Қазір сіздің тапсырмаңызға байланысты құрметті Асқар Ұзақбайұлы, экономиканы қалыпына келтірудің кешенді жоспары шеңберінде Қытайдың бас кедендік қызметімен қазақстандық кәсіпорындарды импортерлер реестріне қосу бойынша жұмыстар жүргізілуде. Дәстүрлі жылқы, сиыр, қой өсіріп, етін сатуда шаруалардың ісі жүріп тұр. Тек кәсібін ірілету үшін арзан несие немесе мемлекеттік субсидияға бәрібірдей қол жеткізе алса деген мәселе бар. Түркістандықтар мал шаруашылығын дамытуда түйе өсіруді әбден қолға алыпты. 30 мың түйе бағып отыр. Мақсат түйе басын 90 мыңнан асыру. Себебі бір түйенің құны миллион теңгеге жетіп жығылады, ал шұбатының литрі 1000 теңгеден сатылуда. Шынында да мынау завод салынған. Түйе сүтін өңдейтін қытайлық инвестормен күніне 100 тонналық қуаттылығы бар. Бізде түйенің саны 30 мың болатын осы күнге дейін. Қазір күрт өсіп келе жатыр, күніге 10%, жылына 10%-ден өсіп келе жатыр. Өйткені олар түйе сүтінің бағасын өсіріп жіберді. Қазір 1000 теңге, 1 литр сүт 1000 теңге болды. Сондықтан түйенің бағасы 1 миллион теңгеден асып кетті. Қазір бүкіл облыстардан түйе сатылып алынып отыр. Ендігі бұл шаруалардың қойып отқан мәселесі мынау Түркменстаннан түйе әкелу. Түркменстанда экспортқа шектеу бар екен, соны біз екі өкімет аралық жаңағыдай келісім шарт жасап, соған көмектессе дейді. Қазір шаруалар түйені тез көбейтуге дайын. Бізде бағдарлама 90 мыңға жеткізу түйе басын. Құс етін өндіруде де шет қалып жатқан жоқпыз. Былтырғы жылы бір жаңа құс фабрикасын 5 жобаны жаңғырту арқылы құс етінің өндірісі 14%-ға өсті. Дегенмен құс етін импорттау үлесі 45%-ды құрап отыр. Яғни бұл саланы дамыту қажет. Құс өсіруге экс-премьер-министр Терещенко мырза екі қолын сыбана кіріскен көрінеді. Тағы да үшінші кооператив 782 гектарға. Бұл Ынтымақ Агро дейтін кооператив құрылды. Өзіңіз білесіз, Александр Сергеевич Терещенконың анау Күркетау қосыретін компаниясы бар. Сол компания осы жерге сол жаңағы тауық етін өндіретін жаңағы фабрика салып, жаңағы Күркетауықтарды жаңағы азықпен қамтамасыз етуге осыған жаңағы кірісіп жатыр. Үкіметтен дағдарысқа қарсы шаралар шеңберінде мал шаруашылығын және инвестициялық салымдарды субсидиялауға қосымша 28,5 миллиард теңге және агроөнеркәсіп кешені саласын несиелендіруге 400 миллиард теңге көлемінде қаражат бөлінді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Аймақ басшысының аудандарға сапары жалғасуда. Батыс Қазақстан облысының әкімі Қазталов ауданында болып, бірқатар әлеуметтік нысандарды аралады. Биыл Қазталов ауданында жүріп жатқан жұмыс көп. Аудандық аурухана жөнделіп жатыр, әрі жаңа мектептің құрылысы басталған. Ауданда бұдан бөлек әрі жобалар атқарылуда. Қазталовтық ағайынның әл-ауқатымен танысқан аймақ басшысы ауданда жүргізіліп жатырған істерге оң бағасын берді. Алдымен облыс әкімі Ғали Есқалиев Қарасу ауылына тартылып жатырған ауыз су мәселесін қарады. Қарасу ауылында 200-ге жуық үй бар. Су тарту былтыр басталыпты. Ақбұлақ бағдарламасы арқылы жүргізіліп жатырған жұмыстар биыл аяқталуы керек. Қазіргі таңда ауыл су жұмыстары түгел бітті. Су құбырлары 13 километрдей қазылды. Құдықтар, гидранттар салынды. Қазіргі таңда Искра топтық су құбырынан подводящий водопровод атайын деп жатырмыз.
Бұдан әр аймақ басшысы Жалпақтал ауылына барды. Ол жерде әкім салынып жатырған жолдың құрылысымен танысты. Биыл Жалпақталда 7 көшеде жол жөнделеді. Одан бөлек 160 орындық дене шынықтыру, сауықтыру кешенінің құрылысы басталғанды. Мердігер компания өкілдерімен кездескен облыс әкімі құрылысқа жергілікті адамдарды тартуды тапсырды. Қазталов ауданында болған аймақ басшысы Орал Қазталов Жәнібек бағытында салынып жатырған жолдың құрылысымен де танысты. Бұл бағыттағы жол жыры аймақ тұрғындарына жақсы таныс. Бірнеше жылдан бері жол азабын тартып келе жатқан аудан халқы осы жолдың аяқталуын асыға күтіп жүр. Дорога, где по проекту есть, по 18-20 метров, да, с каждой съезда от этого центральной дороги. Ну просто вот сейчас погода немножко помешала. Қазір Касылов аудандық ауруханада күрделі жөндеу жұмысы жүріп жатыр. 20 жыл жөндеу көрмеген аурухана енді жөнделіп, заманауи құралдармен толығып, ел игілігіне берілетін болады. Бұл аурухананы жөндеу жұмыстарына да аудан тұрғындары тартылған. Медициналық мекеме 600 орынға арналған. Касылов ауданындағы Алма Оразбаев атындағы орта мектепте де құрылыс жұмыстары жүруде. Білім ордасының 150 жылдық тарихы бар. Мектеп арнайы комиссияның шешімімен апатты деп танылған болатын. Қазір бұл жерде жаңа мектеп салынғалы жатыр. 600 орындық мектепте балалардың білім алуларына толық жағдай жасалады деп күтіліп отыр. Бірінші басында 9 балаға арналған школ болса, бүгін балалардың саны азайғандықтан 6 подвал бар ма? Подвал бар. Облыс әкімі ауданда жүзеге асырып жатырған инвестициялық жобалармен де танысты. Солардың бірі демалыс орыны. Касталовтық жеке кәсіпкер Қарасу өзені бойынан арнайы демалыс орталығын ашуды көздеп отыр. Ол жерде жан-жануарлардың түр-түрімен балықтың түрлері өсіріледі деген жоспар бар. Алда жүзеге асқалы тұрған жоба үшін кәсіпкер өз қаражатын салып жатыр екен. Жалпақтал мен Касталовтың екі ортасында Сары өзенінен Мал өзені деп айтады ғой. Содан 16 километр жерде сол каналдан су тартып, маған тек сол қажеті. Су. Ар жағында ондай көп не жоқ, проблемасы жоқ. Касталовты аралаған аймақ басшысы ауданның даму жоспарына жоғары баға берді. Жанат Күшкінбай, Манарбек Кушалиев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Қарашығанақ мұнай-газ кен орны карантинге жабылды. Осыған байланысты Ақсай қаласында шұғыл кездесу ұйымдастырылды. Жиынға облыс әкімі Ғали Есқалиев арнайы келіп, жасалынып жатырған жұмыстармен танысты. Естеріңізге салсақ, Қарашығанақ кеніші қызметкерлерінің бірінен коронавирус анықталған болатын. Бұған дейін Қазақмыс кеніші оқшауланған. Толығырақ тілші сюжетінде. Қарашығанақ Петролиум Оперейтинг компаниясы 1997 жылдан бері жұмыс істейді. Қазақстан үкіметімен келісім бойынша КПО жыл сайын Батыс Қазақстан облысы тұрғындары үшін әлеуметтік нысандарға кен орнын игеру құқығы үшін 30 миллион доллар төлейді және аймақтың ең ірі доноры. Батыс Қазақстан облысының бас мемлекеттік санитар дәрігерінің 23 мамырдағы қаулысына сәйкес Қарашығанақ компаниясы аумағында 5 маусымға дейін карантин режимі енгізілді. Оған себеп Қарашығанақ кеніші қызметкерлерінің бірі коронавирус жұқтырғаны анықталыпты. Науқас инфекциялық ауруханаға жатқызылған. Кенші аумағында және вақтылық ауылдар арасында сағат 19:00-ден таңертеңгі 7:00-ге дейін адамдардың жүруіне тыйым салынды. Кеніш аумағында жұмыс істейтін қызметкерлер мен өндірістік қызметке тартылған жұмысшылар азық-түлік тауарлары, дәрі-дәрмек, жанар-жағармай, май және басқа қажетті материалдарды тасымалдайтын көлік құралдарының кіріп шығуына тыйым салынды. Кешкі сағат 19:00-ден таңғы 7:00-ге дейін кеніште жүріп тұруға тыйым салынды. Сонымен қатар кенішке жаңадан келген еңбек мигранттары оқшаулану талаптарын сақтай отырып, өзге қызметкерлерден бөлек орналасатын болады. Сондай-ақ кеніш аумағында санитарлық дезинфекциялық жұмыстар жүргізіліп, барлық тазалық және сақтық шаралары қолға алынады. Ауысымдағы жұмысқа сырттан келгендердің денсаулығын тексеріп, вирустан аман екен анықталғанда ғана кеніш аумағына кіруіне рұқсат береді. Жалпы кеніште бүгінгі таңда 4500 жұмысшы қызмет етуде. Олардың барлығы карантиндік талаптарды сақтай отырып, жұмысты жалғастырып жатыр. Ал карантин кесірінен уақытша жұмыссыз қалған адамдардың жалақысы толығымен сақталады. Жиын барысында өңір басшысы вирусты анықтайтын тест орталықтарын салуды тапсырды. Жұмысшыларды тестілеуді жалғастырыңдар. Қазіргі уақытта кен орнында мемлекеттік мекемелерден берілген медициналық құралдармен жабдықталған инфекциялық стационар бар. Олардың санын көбейту керек. Карантиндік жүйені бұзған адамдарды, бағынбайтын жұмысшыларды дереу жұмыстан шығарыңдар. Ең бастысы, кен орнында карантиндік режимді қатаңдатып, сақтық шараларын сақтаңдар. 25 мамырдағы мәлімет бойынша Батыс Қазақстан облысында коронавирус жұқтырғандар саны 414 адам. Арасында жасы 14-ке толмаған 15 бала бар. Қазір 342 адам стационарда, тағы 1134 адам үйінде карантинде жатыр. Жұқпалы кеселдің таралуына байланысты наурызда өз жұмысын тоқтатқан оралдық сауда үйлерінің сатушылары жұмыс жасауға рұқсат сұрап отыр. Кәсіпкерлердің баршасы қалалық санитарлық дәрігерге барып, маманды сұрақ астына алды. Бизнес субъектілері нысандарымызда барлық талап сақталған, жұмыс жасауға дайынбыз дегенді айтады. Қаланың бас санитарлық дәрігері 3 күннің ішінде мониторинг жүргізуге уәде берді.
Оралдық кейім саудалайтын сауда үйлерінің өкілдері жұмыс жасауға рұқсат сұрау отыр. Кәсіпкерлер екі ай бұрын жұмыстарын тоқтатқандығын айтып, сатушыларына жалақы төлей алмай, несиесін жабуға қаражат таппай қалғандарын айтады. Мартинас закрыли, май мы сидим. Қаңтар мен ақпанда сауда болмайды. Наурыз, сәуір мен мамыр айларында жабықтырмыз. Сатушыларымыз ақша сұрайды. Олардың тамақ алатын ақшасы таусылай келді. Мен оларға тауар бере аламын, бірақ оларға тауар емес, тамақ керек. Біздерде сауда болмағасын қорымызды тауысып, несиемізді төлеп отырмыз. Кәсіпкерлер ірі сауда нысандарының неліктен іске қосылмай отырғандығын білмейді. Олар шағын дүкендерде кезек көп, олардың аумағы да кішкентай екендігін алға тартып отыр. Мелкие объекты могут, там такое куча народу. Большой объект, который 20 тысяч, и расположение клиентов вот так, и даже их нету. Кәсіпкерлердің арыз шағымын тыңдаған қаланың бас санитарлық дәрігері алдағы үш күнде шағымданған бизнесмендердің нысандарын тексеріп, мониторинг жүргізетіндігін айтты. Олар үш күннің ішінде сауда үйлерін тексеріп шықпақ. Мамандар кәсіпкерлік нысандарында барлық санитарлық талаптың сақталу керектігін айтады. Если все меры предосторожности, да? Нысандарда терезе ашылып, үнемі желдетіліп отыруы тиіс, дезинфекциялық режим сақталуы қажет, қолғаптар мен бетперделерді үнемі ауыстырып отыру қажет. Сауда нысандарында ыстық және салқын су болу керек. Азаматтар сауда нысанына кірген кезде қолдарын тазалайтын санитайзерлер орнатылуы шарт. Қалалық санитарлық дәрігерге келіп, талап тілектерін білдірген кәсіпкерлерде тексеріс кезінде 3-4 бизнес субъектісі болу керек дейді. Естеріңізге сала кетейік, наурыз айының 19-сынан бастап коронавирус инфекциясының таралмасы үшін азық-түлік емес базарлар мен сауда үйлері өз жұмысын уақытша тоқтатқан болатын. Ажар Хамитова, Айболат Жағыппар, Александр Грабарев, ТДК телеарнасы. Мұхиттың ар жағынан жеткен мерейлі хабар. Ақштың штатында тұратын жерлес бауырларымыз Оралдағы азаматқа мол қуаныш сыйлады. Олар өз күштерімен Американың Питтсбург қаласының Пенсильвания штатынан мүмкіндігі шектеулі жанның қозғалысына қолайлы қымбат бағалы арбаны елге жеткізді. Толығырақ тілші сюжетінде. Аслан Нұржігітовтің жасы 30-да, мүгедек арбаға таңылса да, бар қиындыққа қарсы тұра біледі, өмірге құштар. Өз бетімен тұрып шауып кеткісі келеді, алайда бойына біткен індеті тұсау. Оған мойып отырған Аслан жоқ. Компьютерді еркін меңгеріп, түрлі ойындарды ойнайды. Қала берді, бағдарламаларды ақтарып, дамуы түсуде. Арманы да асқақ. Эстрада жұлдыздарымен сахнада ән шырқағысы келеді. Ең сүйікті әншісі Қайрат Нұртас екен. Аслан мой старший сын, 1989. Аслан менің тұңғышылым. Бірінші топ мүгедегі. Диагнозы балалар церебральды салауруы. Көшеде серуендеп жүргенді ұнатады. Концерттерге барғанды жақсы көреді. Бірде-бір ән кешін жібермейді. Әсіресе Қайрат Нұртасты сүйіп тыңдайды. Асланның басқа бір қызым мен бір ұлым бар. Жолдасым денсаулығына байланысты қайтыс болды. Қазір балаларыма өзім қараймын. Жүріп тұруы қиын Аслан жергілікті өнімнің мүгедек арбасын қолданады. Әлемде жүрегі мейірімге толы жандар жетерлік. Сондай жанның бірі Америка Құрама Штатындағы жерлес бауырымыз Руслан Мұхамбеткалиев. Руслан бүгінде ақштағы Пенсильвания штатындағы Питтсбург қаласында жұмыс жасап сонда тұрып жатыр. Ол Асланға мобильді мүгедек арбаны іздестіріп жүріпті. Сондағы мүмкіндігі шектеулі жандарға көмектесетін Царпил компаниясы өкілі Джон Флаерді Асланның ниетіне қанық. Жағдайынан құлағдар болып, ұйым атынан бір ауыздан жаңа мүгедек арбаны сыйға тартуды ұйғарған. Міне бүгін араға мыңдаған шақырымды салып, елге жеткен осы тосын сый Асланға табысталды. Бұл құрылғының салмағы 170 келі, ал құны 13 мың доллар тұрады. Жол талғамайтын автокөліктен кем түспейді. Тоқпен қуатталып, қуаты 40 шақырымға дейін жетеді екен. Орал қаласында тек 2 данасы бар. Бұл үшіншісі. Десекте құрылғының мұхиттың ар жағынан әкелу оңайға түспеген анық. Жол шығынының басым бөлігін Русланның досы Джим Робинс төлесе, қалғанын ол өз қалтасынан шығарыпты. Ал елімізде жергілікті Вест Чемпион пәтер иелері кооперативі қуанышты естіп тұрғын үйден арбаны қоятын арнайы орынжай ұсынған. Арманның анасының осындай шарапаты мол іске атсалысқан барлық жандарға айтар алғысы шексіз. Мирман Нұрманұлы, Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Сөз кезегім әріптесім Сергей Уланов жалғастыратын болады. Спасибо, Еркебулан. Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире телеканала ТДК 42. Дневной выпуск новостей.
Премьер Мамин поручил разработать новую концепцию комплексной программы развития АПК. По прогнозам продовольственной и сельскохозяйственной организации при ООН, Казахстан наряду с США, Австралией, Бразилией и Аргентиной считаются страной с наибольшим потенциалом в АПК. Республика даже может стать мировым продуктовым хабом. Как сообщили на заседании Кабмина, в Казахстане увеличат поголовье свиней. Как говорится, деньги не пахнут. В последнее время в Казахстане часто любят вспоминать период экономического рассвета Великой Степи, когда бесчисленные отары тучных овец и лошадей бороздили степные просторы, камаз лился рекой, а мясо ели вместо хлеба. Действительно, в середине 19 века условия для развития животноводства на территории страны складывались как нельзя лучше. Благодатные пастбища, богатые сенокосы, наличие воды и кочевой образ жизни номадов позволяли содержать такое количество скота, что чабанам удавалось прокормить не только свой народ, но и экспортировать мясо в соседние страны. После развала Союза миллионы голов исчезли. Теперь Кабмин намерен увеличить количество животных даже нетрадиционным способом для мусульман. Перспективное направление в животноводстве – это свиноводство. Сейчас подписан ветеринарный сертификат с Китаем о поставках свинины. Ведется работа по подключению казахстанских предприятий к китайской таможне. Благодаря этим мерам повысилась заинтересованность зарубежных инвесторов. Сейчас на стадии проектирования находится 11 проектов общей мощностью на 187 тысяч тонн мяса свинины. Тот факт, что без аграрной науки сельское хозяйство сегодня неэффективно, неоспорим, говорят ученые. Вот и получается, что мы имеем огромный потенциал, но используем его менее чем наполовину. Другое дело, что для обычного фермера сотрудничество с аграрной наукой непозволительная роскошь. Но ведь есть мировой опыт по кооперации. Вкладчину ведь всегда легче. Но, как признался сегодня глава Туркестанской области Шукеев, фермеры не хотят объединяться в кооперативы. Вся надежда на инвесторов. Он привел пример, когда инвестор стал делать закуп верблюжьего молока у населения по хорошей цене. И благодаря спросу цена на самих верблюдов выросла вдвое. Завод салынган, түйесінің дейтін, қытайлық инвестормен, күніне 100 тонналық қуаттылығы бар. С китайскими инвесторами построен завод. Мощность 100 тонн ежедневно. У нас было 30 тысяч голов верблюдов по стране. Сейчас их количество ежегодно растет на 10%. Сейчас литр верблюжьего молока стоит 1000 тенге. Поэтому цена верблюда выросла до 1 000 000 тенге. Теперь фермеры хотят закупать верблюдов из Туркмении. Но там есть ограничения на экспорт. Фермеры просят сделать соглашение между двумя странами. Мы хотим увеличить поголовье верблюдов втрое. С нынешних 30 тысяч довести до 90 тысяч. Да, у страны большой потенциал в агросекторе, говорят эксперты. Ведь буренки, которые пасутся на сочных лугах, дают экопродукт. Но пока наша страна до сих пор не в состоянии обеспечить собственную продовольственную безопасность. К своему стыду, мы в больших количествах завозим не только мясо, но и, являясь ведущей зерновой державой, закупаем огромные партии макаронных изделий. За годы независимости в нашей стране так и не перешли от красивых слов к реальным делам в сфере инфраструктурного строительства. Не уничтожена так называемая базарная мафия, которая за бесценок скупает продукцию у сельчан, поставляя ее на рынок или за рубеж по своим придуманным ценам. Бауыржан Шаяхмет, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК-42. Больше никаких расписок. Один учебный год только закончился, и полным ходом идет подготовка к следующему. А потому, пока есть время, Минобразование решило навести порядок в школьной жизни. Во-первых, обеспечить учебниками школы на 100%. Во-вторых, не брать больше никаких расписок с родителей. Есть и другие жизненно важные вопросы, которые поднимались на аппаратном совещании министерства. Новый год – новые трудности, а этого быть не должно, отметили в Минобразовании. Например, учебники, их должно хватить на всех, контроль за этим вопросом должен вестись более серьезно. В ответ на слова министра, Центр по учебникам ответил, что пособий, как и самих учебников, хватает, более того, выпускаются современные, с QR-кодами, которые содержат всю информацию. Жалпы, бүкіл оқулықтардың, мына, в связи с внедряемой автоматизированной системой регистрации учебников имеются QR-коды. Благодаря им школьный библиотекарь может просканировать через приложение в телефоне и узнать, в каком издательстве он напечатан, в каком году, авторов и так далее. Все это будет в электронной базе.
Еще один важный вопрос – летний досуг школьников. Этим вопросом нужно заняться всерьез. Если дети будут предоставлены сами себе и без присмотра, то беды не миновать. За май месяц в ДТП погибли 40 детей, в водоемах по Казахстану утонули 12. А потому Комитет по охране прав детей просит обратить внимание на занятость подрастающего поколения на время каникул. Ежегодно, например, по Жаслель выделяются деньги местные бюджеты и эти деньги обычно внутренней политики, и самый легкий путь они как бы набирают студентов, ну, да, готовый контингент. Я прошу вас акцентировать внимание здесь именно трудоустройство детей из малообеспеченных семей. В связи с пандемией очень много у нас семей сейчас на сегодняшний день как бы нуждаются. Поэтому если на местах есть возможность, максимально, в первую очередь, трудоустройство. Осталась и традиция в школах брать расписки с родителей, что они несут ответственность за своих детей, а также за последствия во время учебы и школьного отдыха. Такое нужно прекратить, заявил главный учитель Казахстана. Ата-аналар олсызда да өз балаларына жауапты. Ешқандай қолхат қажет емес деп ойлаймын. Родители и так ответственны за детей. Думаю, тут не нужны никакие расписки. А потому учителя в летнее время должны отдыхать. А брать с родителей расписку, что мы отвечаем за наших детей, неправильно. Поэтому мы должны это остановить. Этот момент мы должны донести до руководства школ на местах и провести все необходимые мероприятия. Кстати, на организацию летнего отдыха из госбюджета выделено 5 миллиардов 159 миллионов тенге. Академическое развитие школьников будет вестись в формате онлайн на базе вузов. Охватить планируют более 2 миллионов школьников. Гульнар Умарова, Олег Писаренко, ТДК-42. Аким Западно-Казахстанской области Гали Искалиев посетил ряд социальных объектов в Касталовском районе. В этом году там планируется провести большую работу. Ведется капитальный ремонт районной больницы и начато строительство новой школы. Глава региона высоко оценил работу, которая проводится в районе. Первым делом глава региона посмотрел, как ведется работа по подведению чистой питьевой воды в селе Карасу. Здесь насчитывается порядка 200 жилых домов. Проводить воду начали в прошлом году по программе «Акбулак». Уже в этом 2020-м работы должны быть завершены. Сейчас мы прокладываем трубы. Уже почти завершили эту работу. После того, как все закончим, каждый житель сможет провести воду себе домой. Ну и на улице поставим колодцы. После этого Гали Искалиев посетил село Жалпактал, где ознакомился с ходом строительства дорог. Тут в планах отремонтировать 7 улиц. Также ведется ремонт дороги Уральск-Касталовка-Жанибек. Эта трасса хорошо знакома жителям региона. Ее ремонта люди ждали с нетерпением. По дорогам, где по проекту есть, по 18-20 метров, да, с каждой съезда от этого центральной дороги. Ну, просто вот сейчас погода немножко помешала. Вот. Капитальный ремонт начался и в районной больнице. Его здесь не было 20 лет. Теперь тут применяют самые современные материалы. Медицинское учреждение рассчитано на 600 коек. И еще один социальный объект строят в Касталовском районе. Школа имени Алмы Оразбаева имеет 150-летнюю историю и была признана аварийной. Поэтому было принято решение построить новое учебное заведение на 600 мест. Главе региона показали ряд инвестиционных проектов. Один из них намерен реализовать местный предприниматель. Мужчина хочет открыть базу отдыха и там разводить рыбу. Олег Великий, Манарбек Кушалиев, Рустам Джумашев, телеканал ТДК-42. В Аксае Бурлинского района идет капитальный ремонт 14 улиц. Проекты реализуются в рамках программы «Дорожная карта занятости». Кроме этого, в райцентре строится центр дополнительного образования и капитально ремонтируется школа. Качество работы на объектах проверил аким Западно-Казахстанской области Гали Искалиев. Строительство и ремонт дорог – одна из приоритетных задач для исполнительных органов. Особенно он остро стоит в нашей области. Капремонт дорожного полотна ведется в селе Кызылтал и южной части Аксая. В подрядной организации отметили, что в этом году погодные условия позволили начать работу раньше срока. Сейчас к работам привлекают студенческую молодежь. На объектах занято порядка 100 человек. Здесь из 14 улиц, тут есть 3 слоя асфальт. Мы в прошлом году, это переходящий объект. Мы в прошлом году вложили 2 слоя. Вот это главная улица, называется Бердек. Это километр 250 метров. Мы сегодня вот буквально через полчаса завершаем. Это первый слой, это черный щебень, толщина 12 сантиметров. Завтра начинаем крупнозернистый.
После крупзернистой сразу мы идем на мелкозернистой. Проект смета стоит 1 220 000 000. Еще один объект посещения – строительство частной школы, в которой разместится центр дошкольного и дополнительного образования. Компания планирует освоить более 1 000 000 000 тенге. По проекту в здании будет детский сад на 120 мест с бассейном и спортивным залом, а также начальная школа с казахским и русскими языками обучения. Рассчитан детсад на 60 мест, 3 группы. Школа рассчитана будет где-то на 8 классов. Это планируем 4 на русском языке и 4 на казахском языке обучения. Начальная школа. Сейчас в данное время мы построили здание детсада школы. И вот ведется земляные работы по строительству спортзала. В Аксае идет капитальный ремонт средней школы, в которой обучается почти 1500 человек. Уже осенью объект будет сдан в эксплуатацию. Аким региона потребовал от строителей выполнять работу качественно и по максимуму использовать местные материалы. Первая проблема – это кровля. Весной, осенью там все время протекает везде. Холодно, отопление забито все, канализационные все сгнили, полностью забито. Окна продувают вот эти уплотнительные резины. По проекту что у вас не было? По проекту не было этого вентиляционной системы и вот эта покраска фасада. Монтажные работы есть, но покраска фасада нет. Вот мы с экономленных средств хотим включить вентиляцию, вентиляционную систему и покраску фасада. Также глава региона дал поручение руководству района следить за эффективным освоением бюджетных средств. Роман Копняев, Нурлан Кунашев, Александр Грабарев, ТДК-42. В квартирах многодетных и малообеспеченных семей начали устанавливать защитные блокираторы на окна. Ведь проблема падения детей с высоты требует особого внимания именно в летний период, когда родителям хочется впустить свежего воздуха в дом, и они открывают створки. При этом забывают, что в это время нельзя оставлять маленьких детей без присмотра. Безопасность превыше всего. И в первую очередь о ней должны думать родители, чтобы предотвратить несчастные случаи. Блокираторов, которые устанавливаются на окна и не дают полностью распахнуть, их на сегодняшний день немало. Да и цена не сказать, чтобы высокая. Только в многодетных и малообеспеченных семьях лишние 2-3 тысячи тенге не всегда есть. Конечно, опасно детей оставлять от них. Они без конца смотрят эти окна. Они постоянно дома, они постоянно хотят на улицу, выглядывают в окна. Опасно тоже. Мы вот и сетку поставили, но сетка она не поможет все равно, а замок, конечно, лучше. Защитные блокираторы будут установлены на окнах 100 квартир. Ими обеспечивают семьи местные предприниматели. А сотрудники ЧС не устают напоминать, как важно не оставлять без присмотра маленьких детей. Обращаю внимание еще раз родителей, жителей Западно-Казахстанской области. Не оставляйте детей без присмотра. Обязательном порядке есть специальное устройство, запирающее для предупреждения детского травматизма. И все устройство обязательно примените это устройство. Также представители департамента ЧС напомнили, чтобы в школах и на объектах дошкольного образования устанавливали окна с защитными блокираторами. В настоящее время департаментом по ЧС проработаны вопросы, направлены письма, чтобы объекты образования при капитальном ремонте каких-то строительных перевооружений, чтобы обязательно учитывали вот эти все моменты и предусматривали обязательно в проектной документации именно эти моменты. Учитывали требования указанного ГОСТа. С начала года в Уральске зарегистрировано 2 случая выпадения детей из окон. В прошлом году их было 7. 4 детей погибли. Олег Великий, Мирбулат Жигапаров, Рустам Джумашев, телеканал ТДК-42. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Ищите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.